қайырлы кеш құрметті әріптестер бүгін бізде бесінші вебинар тақырыбы жаңалықтарды түсіну жаңалықтар сауаттылығына кіріспе әдеттегідей айта кетейін бұл вебинар кітапханашыларға арналған медиа сауаттылық жобасы аясында іске асып отыр жоба ақш мемлекеттік департаментінің мәдени және білім беру бағдарламалары бюросының американдық бұрыштар бағдарламасының грантымен жүзеге асуда біздің серіктесіміз американдық кітапханалар қауымдастығы оның мүшелері вебинарлардың спикерлері болып табылады вебинардың арқасына американдық кітапханалар қауымдастығының халықаралық қатынастар бөлімінің басшысы майкл доулинг қатысып отырады бүгін ол кісі қос, қосылат қосылады деген ойдамыз майкл доулингті сіздер уже танитын болдыңыздар ал бүгінгі вебинарға келсек оның тақырыбы жаңалықтар сауаттылығы мен байланысты бұл туралы вебинар спикері майкл спайкс мырза баяндайды қош келдіңіз майкл мырза қысқаша біздің спикермен таныстырайық майкл спайкс солтүстік батыс университетінің оқытушысы және оның журналистика медиамен интеграцияланған маркетингтік коммуникациялар мектебінде Teach for Chicago Journalism бағдарламасының директоры сонымен қатар ол солтүстік батыс университетінің білім беру және әлеуметтік саясат мектебінің оқыту ғылы, ғалымдарының кандидаты майкл спайкстың зерттеу қызметі экологиялық дизайнның когнитивті әлеуметтік және оқыту теориялары мен жаңалықтар сауаттылығы және медиа сауаттылықты оқытуды байланыстыруға бағытталған және олардың өзара байланысын зерттеуді көздейді майкл спайкс солтүстік батыс университетіне келгенге дейін стони брук университетінің жаңалықтар сауаттылығы орталығында жұмыс істеді онда цифрлық ресурстар және ақпараттық сауаттылық орталығының орталығыны, және иллинойс жаңалықтар сауаттылығы мен азаматтық оқыту жобасының директоры ретінде жаңалықтар сауаттылығы бойынша оқу бағдарламасы мен тренингтерін әзірледі сонымен қатар майкл спайкс вашингтондағы мемлекеттік және жеке көпшілік мектептерде медиа білім беру мен продюсерлік оқытушы лау лауазымдарын атқарды сондай ақ ньюсең білім беру жөніндегі консультатив топтың мүшесі npr bbc pbs news our және kel менеджмент мектебін қоса алғанда көптеген ұйымдардың медиа продюсері және редакторы болған міне бүгінгі вебинар спикермен таныс болдыңыздар майкл мырза біздің жобаға қатысып вебинарда сөйлеуге уақыт бөлгеніңіз үшін үлкен рахмет айтамыз қатысушылар ұлттық кітапханалар және республикамыздың барлық аймақтарының көпшілік кітапханаларының мамандары сондай ақ мектеп колледж және жоғары оқу орындарының кітапханаларының мамандары құрметті әріптестер ескере кетейін вебинар қазақ және орыс тілдеріне аударылып отыр бізбен бірге кәсіби аудармашылар әсем байдельдинова және анна кабардина жұмыс істейді барлықтарыңыз қажетті аударма тілін таңдап алдыңыздар ма тексеріп қойыңыздар аударма тілін таңдау үшін компьютер экранның төменгі он жағынан глобус белгісін басып өзіңізге тілді қажетті тілді а, таңдап алыңыз егер сіз ұялы телефонды қолдансаңыз дисплейдің төменгі 10 жақ бұрышында дополнительно деген жазуы бар үш нүктені басыңыз содан кейін ашылған терезеде перевод пунктін басып оданары қазақ немесе орыс тілін таңдаңыз Сонынан готово батырманы басасыз сонда ғана тіл ә, ә, керекті тіл сізге а, естілетін болады егер қанда да бір сұрақтар туындаса вебинарды менімен бірге үйлестірушілер жанна серикжановна сақпанова және Майя тұрдыбековна сулейменоваға хабарласуға болады олардың телефонын нөмірлері жеті жеті жүз бес жеті жүз алпыс бір жиырма жанна серикжановна жеті жеті жүз жетпіс алты мая тұрдыбековна осы кісілерге хабарласып отырасыздар спикерға сұрақтарыңыз болса чатқа жазыңыздар спикер өз презентациясын аяқтағаннан кейін жауабын беретін болады біз вебинарды жазбасын сақтап YouTube арнасына жариялауға тырысамыз Осыға дейін бәрі жақсы болған ә, жа, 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 ә, жазбалар жарияланған кейін ә, сіздерге сілтемесін жібереміз ал енді зор құрметпен спикеріміз майкл спайкс мырзаға сөз түзгенін беремін майкл мырза сөз кезегі өзіңізде so good evening кеш барлықтарыңызға бізге қосылғандарыңызға үлкен рахмет мен to сіздерге бүгін like осы жалпы медиа сауаттылықтың бір саласы туралы айтамын ол жаңалықтар сауаттылығы деп аталады мен бұл терминді қалай қолданам, жалпы медиа сауаттылықпен байланысты соның бір саласы ретінде яғни осы әртүрлі сауаттылықтардың негізгі бір атауы жалпылама атауы ретінде медиа сауаттылық деп атаймыз ғой 21 бірінші ғасыр туралы білесіздер оның басқа түрлері де бар азаматтық сауаттылық деген де бар алдыңғы спикер осы туралы айтқан болатын сонымен қатар ақпараттық сауаттылық деген де бар сіздердің барлықтарыңыз оны жақсы білесіздер деп ойлаймын бірақ мен бүгін осы жаңалықтар сауаттылығы туралы айтамын қазіргі кезде жаңалықтар көздерінен алатын ақпарат қаншалықты сенімді қан бүгін сіздерге осы осы ә, жаңалықтар ә, орталығында жұмыс жасаған кезде ә, тони брук университетінде жұмыс істеген кезде осы бакалавриат университетінде бакалавриат студенттеріне осы сабақты өткізгенбіз яғни бізде ол жерде он екі мың студент осы курстан өткен болатын және бүгін біз осыған қалай қол жеткіздік жаңалықтар мен әртүрлі ақпараттың айырмашылығын қалай көруге болады сол туралы айтамыз қазір мен өзімнің слайдымды қосайын содан кейін бастаймыз мен өзім туралы қысқаша айтып жүрейін ә, жалпы контекст болу үшін не туралы айтамын сол жөнде, жалпы өзім жөнінде қысқаша айтып жүрейін. алдында айтқандай мен меделл мектебінде сабақ беремін журналистика бойынша және мен ә, осы ғылым кандидатымын мен осы жалпы жаңалықтар сауаттылығы мен айналысып жатырмын және он жыл болды осы тақырыппен айналысып жатқаныма енді он жыл болды деп айтуға болады нақтырақ айтатын болсақ сонымен қатар мен медиа білім берумен де айналыстым осыған жиырма жылда болды мен өзім туралы енді қысқаша айтып жатырмын осы ғылыми зерттеулермен де айналысамын медиа білім беру медиа саласындағы яғни білім беру мен осы жерде бастағамын, өзім жұмысын мына жерде бастауыш мектеп кітапханасы Агая штатында америкада Ө, осы медиа маманы ретінде жұмыс жасадым және медиа маманы ретінде осы мектепте кітапханашы болып жұмыс жасадым және осы жерде оқушылармен жұмыс жасадым бірінші сыныптан бастап алтыншы сыныпқа дейін сонымен қатар олардың компьютерлік сыныбы да болды осы жерде сонымен қатар мен оқушыларды медианы өзінің сабағында қалай пайдалануға болады қалай оқу үшін пайдалануға болады соны да үйрететінбіз сонымен қатар конференцияларға қатыстым вашингтонның жерлерде және ол радио тасмалдауға арналған сол жерде осы радио туралы жастарға үйрететін балаларға үйрететін адаммен таныстым яғни вашингтонда мен осы жастармен осы бойынша да жұмыс жасадым радио аясында содан кейін мемлекеттік мектептерде де жұмыс жасадым видео аудиоға байланысты жұмыс жасадым вашингтонда мен ә, алдында айтқандай осы консультативтік топтың бір мүшесі болдым ньюсеум орталығында мына жерде оларда бір қатар ресурстар бар онлайн осы ньюзиумда ньюзиум жаңалықтар ньюзиум деп аталады яғни жаңалықтар музей деген сияқты бұл осы жаңалықтарды тұтынуға да байланысты осы жерде стони бруко университетіде осы жаңалықтар сауаттылығының орталығында жұмыс жасадым жаңалықтар сауаттылығы бойынша тренингтарнан өттім басында өздерінің содан кейін сол жерге жұмысқа орналастым әртүрлі терминдарды, әртүрлі ұғымдармен таныстық яғни біз осы бойынша сабақ үйреттік яғни йоханнес гутенберг және марк зукерберг бойынша оларды мысал ретінде қолдандық яғни дәл осы екі адам технологиялық инновацияны дамытып адамдардың коммуникация жолдарын өте қатты өзгерткен гутенберг осы баспа машинасын жасаса цукерберг фейсбукты жасаған яғни әлеуметтік желі де қазіргі кезде өте қатты өзгерткен тағы да осы жерде үйренген ө, сабақтарымыздың бірі жалпы әртүрлі жанрлардың медиа жанрларының мақсаттары қандай мына жерде көріп отырсыздар ол жанрларды журналистика пропаганда таза ақпарат яғни біз оқушыларға студенттерге журналистиканың басқа жанрлардан айырмашылығы неде соны үйретуге тырыстық өйткені қазіргі кезде бұл жанрлар бір бірімен қосылып кеткен сияқты ә, тағы да осы курс кезінде де бүгін де вебинар кезінде қарастыратын нәрсеміз ол журналистік пікірлер журналистік пікірі дегеніміз не және жалпылама адамдардың пікірінен айырмашылығы қандай тағы да біз үйренетін нәрсеміз жалпы субъективтілік дегеніміз не және медиа субъективтілік дегеніміз не сол туралы айтамыз жалпы аудиторияның өзінің сондай субъективтіклері алдын ала өздерінің сенетін бір сенімнандар болады содан кейін біз жаңалықтар деконструкциясы туралы айтамыз бұл жерде студенттер белгілі бір жаңалықтарды тыңдап оларды талдайды және осы сұрақтарды пайдалана отырып неғұрлым жаңалықтарға сыни көзбен қарай алатындай жағдай жасаймыз стони брук курсында біз жаңалықтар сауаттылығын арттырамыз американың осы кітапханалар ассоциациясымен де бірлесе отырып жұмыс жасаймыз сол жерде өзіміздің цифрлық ресурстарымызды дамыту үшін де бірлесе отырып жұмыс жасадық яғни кампуста неғұрлым көбірек серіктестермен жұмыс жасауға тырыстық содан кейін тағы да бір жобаны мен басқардым иллинойс штатына бардым қоғамтану саласының аясында осы жаңалықтар сауаттылығын дамыту үшін жұмыс жасадым 2016 мың жылғы сайлаудан кейін ы көбірек адамдар үлкен осы дезинформацияға ұшырады және соның қаншалықты маңызды екенін түсіне бастады мен сонымен қатар осы адамдар ақпаратты қалай қабылдайды және адамдарға не неғұрлым ақпаратты сыни көзбен қарап және өздері қабылдайтын өздері тыңдайтын жаңалыққа да ақпаратқа да сыни көзбен қарай алатындай жағдай жасаймыз және үйретеміз яғни әлеуметтік және мәдени контекст соның барлығын ескеру керек яғни ол автор кім кім жазды топ болып жазды ма оның артында қандай мақсат жатыр, тағы басқа яғни осының барлығын біз осы жерде сіздерге белгілі бір контентті вебинар арқылы беріп отырмыз және вебинар форматы сабақты мысалы лекционный кабинетте отырып үйретуден басқа осының барлығы әсер етеді иә менің зерттеуім қазір осы жаңалықтар сауаттылығы мен медиа сауаттылыққа байланысты және оның нақты мысалдарына қатысты оның ішінде осы кітапхана кітапханашыларға белгілі бір дағдыларды үйрету сонымен қатар біз америка кітапханашылар ассоциациясымен жұмысымызды жалғастырып жатырмыз Ә, яғни олармен бірлесе отырып осындай нұсқаулық жасап жатырмыз ә, жаңалықтар сауаттылығы бойынша тағы да бір бастама жақында мен оған қатыстым ә, бұл қазіргі кезде саясат өзгерісіне байланысты иллинойсда жоғары мектепте қазіргі кезде оқушылар иллинойс штатында міндетті түрде жаңалықтар сауаттылығы бойынша курсты өту керек яғни неғұрлым жаңалықтарды медианы тұсынған кезде оған сыни көзбен қарай алатындай болу керек яғни біз ашық түрде жария түрде мұғалімдермен де оқушылармен де осы туралы сөйлестік осындай бастама болды менің әріптесім ә, бір қатар ресурстар жасаған мұғалімдерге көмектесу үшін сыныпта осыны дұрыс үйрету үшін ол медиа сауаттылығын үйретуге арналған осындай арнайы нұсқаулықтар және медиа сауаттылықты жалпы мектепте қолданылатын оқу бағдарламаларына кірітіру үшін жасалған арнайы нұсқаулықтар бұл не істейді яғни мұғалімдерге және басқа да осы білім берушілерге оның ішінде кітапханашылар бар басқа да осы мектепте білім беру орындарында жұмыс жасайтын адамдар міндетті түрде медиа сауаттылығы жөнінде білу керек және оның негізгі ұғымдарын білу керек яғни медиа сауаттылықты өздері жақсы түсіну керек бірінші мен не істеймін мен сіздерге медиа сауаттылық дегеніміз не сол туралы айтамыз оның анықтамасынан бастаймыз біз жалпы осы медиа сауаттылық дегеніміз не содан бастаймыз содан кейін барып жаңалықтар сауаттылығына өтеміз медиа сауаттылықты біз қалай түсінеміз ол а, баспа визуалды яғни көрнекі аудио интерактивті және цифрлы мәтіндер сияқты объективті формалардың сан түрін пайдалана отырып қол жеткізу талдау баға беру жасау және жеткізу қабілеті бұл анықтама ұлттық медиа сауаттылық ассоциациясынан алынған яғни көріп отырсыздар бұл өте көп дағдыларды қажет етеді медиа сауаттылық яғни көптеген дағдыларды қамтиды яғни ақпаратқа қол жеткізу ақпаратты талдай білу ақпаратқа баға бере білу ақпаратты жасай білу және оны жеткізе білу басқа біреуге яғни біз өзіміздің телефондарымызда камера сияқты немесе әлеуметтік желі сияқты әртүрлі платформаларды қалай қолданамыз біз осы платформаларды пайдалана отырып өзіміздің ойларымызды қалай жеткіземіз сонымен қатар белгілі бір мәтінді жазған кезде немесе жеткізген кезде біреуге айтқан кезде оның артында біздің қандай мақсатымыз жатыр Соғанда көңіл бөлуді үйретеміз біз ә, оқушыларға және студенттерге тағы да, осы медиа сауаттылық аясында менің айтайын дегенім медиа сауаттылық дегеніміз ол медиа туралы білімнің жиынтығы және сол білімді қажет ететін дағдылардың жиынтығы яғни жаңалықтар сауаттылығы аясында жаңалықтар қалай құрастырылады журналистер қандай дағдыларды пайдаланады ол жаңалықтарды жасау үшін жаңалықтар басқа жанрлардан айырмашылығы қандай осы сұрақтарға жауап беру осының барлығы медиа туралы білім деп айтуға болады ал қандай дағдылар яғни журналистер туралы айтатын болсақ жур, журналистер өздерінің ә, кез келген жазған мақаласында берілген ақпаратты растап дәлелдеп отыру керек яғни тексеріп барып беріп отыру керек яғни біз тұтынушылар берілген жаңалық сенімді шынайы екеніне көзіміз жеткізіп отыру керек журналист тағы да бір медиа сауаттылығы туралы айтылған нәрсе медиа сауаттылық дегеніміз үнемі жүріп жататын практика үздіксіз практика және оны пайдаланатын адамдар оны әртүрлі жолдармен пайдаланады медиа сауаттылығының аясында өте көп дағдылар бар және сіздер осы вебинардан кейінде де көптеген вебинарға қатыссаңыз да бәрібір үйренетін нәрселеріңіз өте көп сондықтан біз осы туралы медиа сауаттылықты дамыту медиа сауаттылық дағдыларын меңгеру бойынша жұмысты ешқашан тоқтатпау керек екенін айтамыз тағы да бір нәрсе медиа сауаттылық тұтынушыға қай медианы яғни қай ақпарат көзін қолдануды таңдау оны қалай және қашан қолдану және оның ықпалын қал, ықпалымен қалай жұмыс істеуді меңгеруге көмектеседі яғни медиа сауаттылық ақпарат тұтынушыларына осы ақпарат көзін таңдауға дұрыс таңдауға мүмкіндік береді яғни сол белгілі бір жаңалықты оқыған кезде оның артында қандай бір мақсат жатыр соны анықтауға үйретеді яғни біз жауапкершілігімізді ұмытпауымыз керек яғни біз жай ғана кез келген бізге берілген ақпаратты қабылдай бермеуіміз керек жауапкершілікпен қарауымыз керек яғни осы медиа сауаттылық осы ақпаратты жасау және оны тұтыну процестерін көбірек басқаруға мүмкіндік алады ал енді жаңалықтар сауаттылығы дегеніміз не осыған ауысайық жаңалықтар сауаттылығының анықтамасын береміз бүгін қазір біз былай жасап көрейік ә, мен осы презентациямның басында осы жаңалықтар сауаттылығын слайдтағы екі адам арқылы түсіндіргім келеді мына жерде сол жағындағы йоханнес Гутенберг және майк ә, цукерберг және оларды біз революция жасаған адамдар деп айтуға болады яғни коммуникация саласында үлкен бір төңкеріс жасаған екі адам гутенберг пен цукерберг яғни олар біріншісі осы баспа машинасы арқылы ә, яғни баспа машинкасы арқылы неғұрлым көбірек адамдарға мәтінді жеткізудің жолын тапса екіншісі осы әлеуметтік желі арқылы көбірек ақпарат көбірек адамға қол жеткізуге мүмкіндік берді яғни сукербергтің желісі әлеуметтік желісі бірінші болған жоқ әлеуметтік желілердің ішінде бірақ та әлем бойынша тарат тарап кеткен ең үлкен ықпалға ие болған әлеуметтік желілердің бірі қазіргі кезде ал енді жаңалықтар сауаттылығы туралы айтқан кезде біз мынадай сұрақ қоямыз бүгінгі медиа тұтынушылардың алдында қандай қиындықтар бар біз оны біз бастама сұрақ ретінде пайдаланамыз осы сұрақты яғни адамдар қалай ақпаратты тұтынады қалай медианы тұтынады соған бір сын көзбен қарай алатындай бірінші қиындық қандай ол жылдамдық және дәлдік бір біріне қарама қарсы сияқты біз студенттерге үйреткен кезде осы туралы айтамыз біз ақпаратты естиміз және көреміз біз бір ақпаратты естісек бір өсек сияқты бір сөздерді естісек не істейміз кейбір кезде яғни неғұрлым жылдам ақпаратты беру үшін оның дәлдігін ешкім тексеріп жатпайды сонда жылдамдық неғұрлым дәлдікке қарама қарсы жұмыс жасайды ақпарат жылдам бірақ білім баяу яғни жылдам ала алатын ақпарат бірден біздің көңілімізге жағуы мүмкін бірден біздің көңілімізді өзіне аударып алуы мүмкін бірақ ол қамшалықты сапалы ақпарат және сол ақпаратқа сүйене отырып шешім қабылдауға бола ма әрекет жасауға бола ма сол сұрақтарды ойлану керек сонымен қатар тағы да бір осы медиа кеңістігінде өмір сүретін адамдар үшін бір үлкен қиындық бізде өте көп ақпарат лигі қазіргі әлеуметтік медиа заманда өте көп адамдар ақпарат жариялайды және ол ақпараттарын тексере бермейді яғни қазіргі кезде медианың өзінің мағынасы мәні өзгеріп кетті деп айтуға болады қазіргі кезде осы жарияланған ақпарат қаншалықты шынайы екен, оның шынайы шынайы емес екенін мен қалай білемін деген сияқты сұрақтарды қоюымыз керек қазіргі кезде өте көп ақпарат жарияланады онлайн бірақ оның өзі үлкен проблема яғни соның ішінен шешім ә, қабылдауда сүйенуге болатын ақпаратты табу керек сол осыған байланысты екінші проблема ол ақпараттың көптігі біз ақпаратты онлайн көрген кезде қазір енді ақпараттың шамадан тыс жүктемесі деген проблема пайда болып жатыр қазіргі кезде Ақпаратты жариялаған кезде неғұрлым тұтынушының көңілін табу өте қиын қазіргі кезде иә yeah, өйткені ә... ақпарат жарияланған кезде бірінші секундта оған қараса екінші секундта көңілі басқа нәрсеге ауысып кетуі мүмкін тұтынушының соның барлығын ескеруге тырысады әрине ақпаратты жасаушылар алдыңғы спикерлер айтқан шығар осы туралы қазіргі кезде бі ә, журналистер үшін және жалпы медиа кеңістігі үшін тұтынушылардың көңілін өзіне аудару ол үлкен бір тауар сияқты қазіргі ақпараттың көптігі сон соншалықты ол ақпараттың тұтынушылардың назарын аудара алуы өзіне ол үлкен бір жеңіс сияқты болып есептеледі және қазіргі ақпарат көптігіне байланысты қайсы ақпарат біздің көбірек назарымызға лайық ал қайсы назарға лайық емес соның өзін ажырату өте қиын яғни қазіргі кезде зерттеулерге сүйенетін болсақ кейбір кезде адамдар назарға лайық емес ақпаратқа көбірек көңіл бөледі және ұзақ уақыт бөледі осыған ә, бұл үшінші қиындық қазіргізде бізде курста үйретілетін медиа кезде медиа дисинтермедиациясы орын алып жатыр ол нені білдіреді медиа жасаушы мен медианы тұтынушы яғни ақпараттың тұтынушысының арасында бұрын кім болатын бұрын баспагер болатын иә яғни бір дәнекер болатын ақпарат жасаушыдан тұтынушыға тікелей өтпейтін яғни бірінші ақпаратты жасаушы немесе жаңалықты жасаушы барып баспагерге баратын және сол ақпаратты басқызатын иә сол арқылы баспагер арқылы ол тұтынушыға өтетін ал қазіргі кезде платформа платформа бар және платформа жаңалықты немесе ақпаратты жасаушыға сол ақпаратты тікелей тұтынушыға жеткізуге көмектеседі дәнекер жоқ дезинтермедиация деген дәнекерліктің жоғалуы дегенді білдіреді яғни медианы жасау және онымен бөлісу қазір өзгерді яғни қазіргі кезде тікелей контент жасаушыдан тұтынушыға жеткізіледі бұрынғыдай дәнекер жоқ яғни баспагер түрінде немесе тағы басқа яғни бұрын баспагерлер жарияланған ақпараттың сапасына жауап беретін оны тексеретін яғни өзінің беделін жоғалтып алмау үшін қазір адамдардың орнында ол дәнекерлердің рөлін компьютерлер орын рөлін орын орындауы мүмкін иә яғни бір тексеріс жасағандай болуы мүмкін белгілі бір тұтынушыларға белгілі бір ақпаратты жеткізу үшін сонымен қатар біз нені ескеруіміз керек бұл платформалардың мақсаты қандай платформалардың мақсаты мысалы фейсбук сияқты әлеуметтік желілер инстаграм сияқты әлеуметтік желілердің мақсаты неғұрлым көбірек адамдарды өздеріне тарту және көбірек адамды сол платформада ұзағырақ сақтау яғни ақпараттың қаншалықты шынайы қаншалықты өзекті аудитория үшін ә, олар оған көп назар аудармайды оларға ең маңыздысы көбірек адамды ұзағырақ сақтау платформада яғни бұл жерде тұтынушылар өздері шешім қабылдау керек жауапкершілікті өз мойнына алу керек осы медиадағы Дес-интермедиация туралы айтатын болсақ оның тағы да бір осыған байланысты проблемасы бар кейбір кезде біз медианы жанрларға бөлейміз яғни бір ойын сауық бағдарламалар болуы мүмкін немесе мені белгілі бір әрекетке белгілі бір шешімге итеретін бір ақпараттар болуы мүмкін яғни инфлюенсерлер деген адамдар қазір пайда болды яғни инфлюенсерлер қазір бастапқыда жай ғана адамдардың көңілін көтерумен айналысатын болса қазір олар өздерінің ролін өзгертіп керісінше адамдарды белгілі бір әрекеттерге итермелеуге ә, көбірек контентін өзгертуі мүмкін яғни бұл блогерлар тұтынушыларға үлкен ықпалы бар яғни осы мысалды мен фейсбуктан пайдаландым қараңыздар екі пост фейсбукта жарияланған мен өзімнің осы тақырыпты кіріс ә, таныстырған кезде былай деп айтайын осы екі посттың айырмашылығы неде деп сұрайтымын. үлкен топ қазір осы жерде қазір мен 30 секундқа тоқтаймын және осы постты қарауға мүмкіндік беремін өздеріңіз осы екі посттың айырмашылығы неде соны білуге соны түсінуге тырысыңыздаршы 30 секунд беремін екі пост жарияланған екеуінің айырмашылығы неде All right. so in looking жақсы екі постқа да қараймыз осы слайдта сол жағындағы пост NPR деген ақпарат көзі ол ұлттық ә, радио ал оң жағында пост неге байланысты хабанеро бұрышына байланысты ә, яғни ол өте ә, чили бұрышының өте ащы түрі яғни дәл соның дәмі сақталған бірақ та оның ә, ащылығы жоқ сол туралы мына жерде көріп отырсыздар мына видеода көріп отырсыздар хоумшеф деп жазылған Гудей арланда деп жазылған бірақ осы жерде оң жағындағы посттың ы ә, бар екен көріп отырсыздар ә, және кейбір осы жерде жазылған мәтін мына жерде көріп отырсыздар мына жерде купондарды пайдалануға болады бірдеңенің жарнамалары жазылған бір нәрсені сатып алыңыздар деген сияқты жарнамалар жазылған оң жағындағы постта яғни біз мына жерде көріп отырмыз оң жағындағы постта жаңалық сияқты болып көрінуі мүмкін яғни бұл жерде журналистер немесе бір жүргізушілер тұр мына жерде бірақ бұл жаңалық емес өйткені бұл ақпараттың негізгі мақсаты сізге бір нәрсені сатып алғызу онлайн жарияланатын контенттер түрлері бір біріне ұқсас болып көрінуі мүмкін мына жерде көріп отырмыз демеуші бар екен көріп отырмыз жарнама бар екен көріп отырмыз бірақ егер көңіл қойып былай дұрыстап қарасақ ақпараттың негізгі мақсатын анықтауға болады тағы да Ө, біз көп айтатын бір мәселе ол шынайылықтың дағдарысы аутентичность деп айтады аутентичность дағдарысы мына жерде мен қолданатын сурет сабақтарда ә, яғни біз өзіміздің ең керемет бейнемізді көрсеткіміз келеді иә яғни ә, сол жағындағы біздің фейсбуктағы фотомыз оң жағындағы біздің шынайы өмірдегі фотомыз иә біз фейсбукқа ешқашан андай шынайы өміріміздегі фотомызды жарияламауымыз мүмкін ең әдемі ең керемет фотомызды таңдап аламыз яғни медиа қазір құрастырылған деп айтады яғни қазіргі кезде біз медиада нені қалтырғымыз келеді нені алып тастағымыз келеді соны өзіміз жасайтын сияқтымыз яғни біз неғұрлым осыны ашық түрде көрсетуге тырысамыз кейбір кезде біз өзімізді ашық көрсетеміз кейбір кезде өзіміздің бір жақсы жақтарымызды ғана көрсетуге тырысамыз тағы да бір карикатура көріп отырсыздар студенттерге көрсететін 30 жыл бұрынғы карикатура нью йоркер журналында жарияланған карикатура және the... төменгі жағында былай деп жазылған интернетте сенің ит екеніңді ешкім білмейді деп бір ит айтып жатыр яғни онлайн жаза бер деп кеңес беріп жатыр яғни шында да онлайн ә, адамның бейнесі оның шынайы бейнесінен мүлдем өзгеше болуы мүмкін сонымен қатар дипфейкс арқылы да ол мүлдем ушығып кетті бұл проблема қараңыздар дипфейктар арқылы қазіргі кезде кім кім екенін анықтау өте қиын бұрын айтатын ғой көзбен көргенге сен деп ал қазіргі кезде біз көзбен көргенге де сене алмаймыз дипфейктарға байланысты соған байланысты осы аутентичность яғни шынайылық ә, дағдарысы орын алып жатыр қазіргі кезде ақпараттың шынайылығын анықтау және оны растау өте қиын тұтынушылар үшін жақсы және біздің соңғы қиындығымыз тұтынушылардың қиындығы ол мына клип видеоклиптен көруге болады мен сұраққа жауап беремін сұрақ керек пе жауап керек пе маған шындық керек сен шындықты игере алмайсың дейді яғни сен шындықты көтере алмайсың деп айтылып тұр яғни мына жерде кейбір кезде біз шындықты көрсек те тыңдасақ та оны қабылдай алмаймыз оны қабылдау үшін әлем жөндегі өзіміздің бір соқыр сенімдерімізді ы ә, былай ысырып қоюымыз керек болады яғни өзіміздің өзіміздің бір өмір жөніндегі бұрыннан бері бір қатып қалған қалыптасып қалған бір пікірлерімізді өзгертуіміз керек болады шындықты қабылдау үшін онда үйрену керек осындай ұғымдар туралы айтамыз біз студенттермен, ол когнитивтік диссонанс мысалы біздің ойымыздағы проблемалар белгілі бір мәселені әртүрлі перспективадан қарағымыз келген кезде олар осы когнитивтік диссонанс пайда болуы мүмкін яғни бір сәйкессіздік яғни біз көбінесе ақпаратқа қай уақытта сенеміз өзіміздің бұрыннан бері қалыптасқан бір сенімдерімізге сәйкес келсе оған сену ықтималдығымыз көбейеді яғни бұл жерде тағыда тағы да бір мәселе ол осы туралы айтқан болатымыз. кейбір кезде біз белгілі ә, бір адамды өзіміздің жағымызға шығару үшін оған көбірек факт көбірек ақпарат беруіміз керек деп ойлаймыз бірақ ол керісінше әсер етеді кейбір кезде бұл ы ә, жаңағы кері әсер береді яғни неғұрлым оны сендіруге тырысып көбірек факт берсек ол керісінше ке, өзінің сенімін өзгерткісі келмей керісінше ке, одан сайын өзінің сол бір пікірінде қалуға тырысады осы проблемалармен біз не істей аламыз осы жерде бірнеше инструмент бар осы әртүрлі факт чекке арналған инструменттер ақпараттың шынайы немесе шынайы емес екен, қаншалықты шынайы екен анықтауға арналған ы инструменттер мына жерде белгілі бір чек лист бар яғни сұрақтар тізімі Ө, сол ә, тізім ә, сұрақтар ә, тізіміне жауап бере отырып ақпараттың қаншалықты шынайы екенін анықтай аламыз сонымен қатар технологиялар да бар шынайы шынайы емес екенін анықтауға арналған бірақ бұл инструменттердің әрбіреуі әртүрлі ситуацияда жұмыс істейді кейбір кезде мысалы сұрақтар тізімін пайдаланған кезде ол сұрақтардың кейбіреулері келмей қалуы мүмкін сіздің алдыңыздағы ақпаратқа бір оны тексеруге жарамсыз болып қалуы мүмкін сонда технологияны да қосуға болады яғни ешқашан бір инструментті ғана пайдалана отырып әр ақпаратты тексеріп алуға болмайды ешқандай бір сиқырлы ондай таяқша жоқ мен тағы да бір атап өтетін бір нәрсе ол медианы тұтынған кезде саналы түрде тұтыну керек яғни бұл жерде пассивті түрде тұтынудың орнына белсенді тұтынушы болу керек сіздер. яғни автоматты түрде автоматты түрде осы дағдыны өздеріңізге қалыптастыру керексіздер яғни кез келген нәрсені оқыған кезде мынаны кім жазды екен мынау кісі неге оны жазды екен неге оны жариялады екен оның артында қандай мақсат жатыр деген сияқты сұрақтар автоматты түрде ойыңызға келу керек солай өзімізді үйретуіміз керек яғни осы арқылы көбірек шынайы сенімді ақпаратты табуға болады осы дағдыларды дамыту үшін біз әртүрлі жұмыстар жасаймыз студенттермен яғни медиа сауаттылық бойынша курстар және жаңалықтар сауаттылығы бойынша курстар өткіземіз әртүрлі ә, практикалық жұмыстар жасаймыз жаңалықтар сауаттылығын үйрету үшін біз журналистиканы пайдаланамыз яғни осы дағдыларды үйрету үшін де сол дағдыларды қолданып көрсету үшін де яғни журналистер бұл дағдыларды өздерінің жұмысын жасау үшін пайдаланады және журналистердің жұмысын тексеру үшін де сол журналистер пайдаланатын дағдыларды білу керек меңгеру керек және соны пайдалану керек яғни сіз тұтынушы ретінде сол ақпаратты жасаушының дағдыларын жақсы білу керексіздер сонымен ә, жаңалықтар сауаттылығы дегеніміз ә, не ол сыни тұр, ә, тұрғыдан ойлау дағдыларын пайдалана отырып ә, жаңалықтардың шынайылығын және дәлдігін тексере білу қабілеті яғни олар ә, баспа да пайда болса да теледидар немесе интернетте жарияланса да яғни қазіргі кезде өте көп жанрлар арасында бір айырмашылықтар жойылып бара жатқан сияқты сол туралы айттық қой яғни оны ажырату үшін оның түсіну үшін не істеу керек әрине қазіргі бұл анықтаманы жалпылауға болады біз тек қана жаңалықтардың шынайылығы мен дәлдігін ғана тексеруіміз керек Ә, деп ойламауымыз керек кез келген ақпаратты кез келген бізді әрекетке итермелегісі келетін белгілі бір шешімге итермелегісі келетін ақпараттың сенімділігі мен шынайылығын тексере алатындай сыни тұрғыдан ойлау дағдыларын пайдалану қабілетіміз болу керек яғни жаңалықтар бұрын белгілі бір жеке жанр болатын қазіргі кезде ол жанрлардың айырмашылығы жойылып кетті ал енді әрекетке итеретін ақпарат дегеніміз не ол бізді белгілі бір шешім қабылдауға итермелейтін белгілі бір әрекетке итермелейтін ақпараттар сондықтан ондай ақпаратпен бөліскен кезде сіз өз жауапкершілігіңізді мойныңызға алып алдын ала оны тексерістен өткізгеннен кейін ғана бөлісу керексіздер Ө, мысалы белгілі бір кандидат үшін дауыс бер деген ақпарат немесе біздің осы белгілі бір осы қоғамдағы бір проблемалар туралы ақпарат болса да соның барлығын тексеру керек қарау керек барлығы сізге байланысты тұтынушы ретінде қай ақпарат сенімді қай ақпарат сенімді емес соны шешу сіздің қолыңызда яғни ақпаратты тұтынушының қолында осының барлығын ұмытпауымыз керек және ескеруіміз керек ал енді келесі сабағымызға өтейік жаңалықтар сауаттылығы бойынша ол журналистика мен басқа жанрлардың айырмашылығын түсіне білу осы сабақта біз медианы арнайы бір сипаттар арқылы категорияларға бөлеміз және журналистиканы анықтайтын үш сипатты көрсетуге тырысамыз және осы сипаттарды әртүрлі медиа түрлеріне қолданып көреміз яғни біз жаңалықтар және журналистика туралы айтамыз басқа жанрлардан олардың айырмашылығы қандай сол туралы білуіміз керек мен осы жаңалықтар сауаттылығы курсы аясында біз ақпарат өңірін ақпарат саласын білуіміз керек яғни медиа жанрлар әртүрлі болуы мүмкін алты түрлі жанр бар біріншісі журналистика пропаганда таза шикі ақпарат ойын сауық жарнама және пиар яғни осы сабақта біз осылардың айырмашылықтарын түсіне білуіміз керек осыны жасау үшін біз ақпарат аясының таксономиясы деген инструментті пайдаланамыз көріп отырсыздар бұл жерде осы таксономияның көшірмесін алуға болады өзіңізге пайдалану үшін мына жерде сілтеме берілген ә, мына жерде медианың алты жанры көрсетілген үстіңгі жағында әрбіреуінің мақсаты жеке көрсетілген әдістері жеке көрсетілген және оны кім пайдаланады ол жанрларды ол жанрларда ақпарат кім жасайды сол жазылған мынау алты медиа жанр бүгін біз неге көбірек көңіл бөлеміз ол екі негізгі сипат яғни әрбір медиа жанрдың мақсаты қандай журналистиканың негізгі мақсаты ақпарат беру ойын сауық бағдарламалар болса олар көңіл көтеру негізгі мақсаты жарнаманың негізгі мақсаты Ұм, сату бір нәрсені пиардың негізгі мақсаты бір нәрсені ілгерілету алға қарай бір назар аударту пропаганданың негізгі мақсаты бір нәрсеге үлкен бір көпшілікті қолдауына ие болу ал шикі ақпарат туралы айтатын болсақ яғни таза ақпарат оны пайдаланады да арнайы бір мақсаттар туралы пайдалануы мүмкін Ө, яғни Ө, мысалы белгілі бір біреудің телефонынан алынған жазбаны жариялай салу деген сияқты Ө, осы, осындай ақпаратты айтады Онда басқа жанрларды пайдалануы мүмкін осы жай ғана ақпаратты яғни журналистикада біз ә, оның жалпы ә, бұл жанрлардың негізгі нәтижелері қандай журналистикада біз ақпарат беру арқылы адамдардың білімін арттырамыз оларға көбірек билік береміз қолына ал ойын сауық арқылы біз керісінше адамдардың ә, көңілін көтереміз сол арқылы күнделікті бір күйбеңнен шығарамыз деп айтуға болады жарнама арқылы біз белгілі бір тауарлардың сатылымын арттырамыз пиар арқылы белгілі бір дарынды немесе танымал адамдарды көбірек танымал етуге тырысамыз және сол арқылы олардың гонорарларын көбейтеміз былайша айтқанда пропаганда арқылы ә, ә, бір ә, лидерлерді бір керемет адам ретінде көрсетіп олардың оппоненттерін бір шайтан сияқты көрсетеміз яғни бұл жерде осы жанрларды көреміз қазір бір видеоны көреміз бір минуттық видеоны қай жанрға жататынын ойластырайық қазіргі кезде өте керемет фотоға түсу өте маңызды сондықтан селфи таяқшалары өте керек бірақ та қазіргі кезде ол селфи таяқшаларын алып жүру өте қиын селфи таяқшасы өте керемет шешім проблема үшін бірақ бұл селфи таяқшасы жаңа проблеманы шығарды ал мисс бұның жаңа шешімін тауып алды сіздерге жаңа тауарымызды ұсынамыз ол селфи туфли қай жерде болсаңыз да осы селфи туфлиға телефоныңызды саласыз да аяғыңызды көтеріп өзіңіздің керемет селфи фотоңызды жасай аласыз неғұрлым өте әдемі селфи фотоны алу үшін сіздер оң жағыңыздан да сол жағыңыздан да түсіре аласыз өзіңізді селфи туфлилардың ерекшелігі сіздің қолыңызды пайдаланудың қажеті жоқ екі қолыңыз да фотода шығады өте керемет бізге селфи туфли өте қатты ұнайды ол енді болашақта барлығы киет деп ойлаймыз біз енді қазіргі кезде онда зарядканы қалай қолдануға болады содан кейін су кіріп кетпеу үшін не істеуге болады соны ойластырып жатырмыз мизмус нүкте ком селфи шуз деген кірсеңіздер осыны көре аласыздар өте бір күлкілі мысал жанр туралы ойлану үшін пайдаланатын видео Now, яғни медиа қандай болуы мүмкін өм, менің семинарларымда адамдар енді қайсы жанрға бұл жатат, деп ойлаймыз бұл видео және көптеген адамдар қайтадан ойланайық осы қай жанрларға жатат деп айтқан кезде ө, көбі осы ойын сауық деп ойлайды өйткені бұл күлкілі иә көңіл көтеру бұның негізгі мақсаты деп ойлайды яғни осы селфи туфлиларын кім қалауы мүмкін. Ә, мен осыны сатып алар едім бірақ та былай жоғары аяғымды көтер алмаймын деп адамдар күледі адамдар күледі иә яғни бұны ойын сауық жанрына жатқызады бірақ басқа категорияға жат қызуы мүмкін ол жарнама деп айтады өйткені ол белгілі бір туфлиді жарнамалап жатыр иә белгілі бір тауарды жарнамалап жатыр яғни белгілі бір өнім бар және сол өнімді жарнамалап жатыр кейбіреулердің ойынша бұл пиар түрі яғни мизмуз компаниясы өзіне PR ретінде осыны пайдаланып жатыр деп яғни өздерінің брендін жарнамалау үшін бір күлкілі тауарды көрсету арқылы қайта қайта мизс муз муз деп өзінің ә, компаниясын айтып жатыр яғни қазіргі кезде медиада жанрлардың айырмашылығы түсініксізде олардың арасындағы ә, ара жіктері бір біріне қосылып кеткен былайша айтқанда соны байқап отырмыз жанрлар осы жерде бұның барлық жанрға жатқызуға болады бұл бір жағынан жаңағы пиар да жарнама да ойын сауық деп айттық тағы да бір мысал ол nbacom нүкте комнан алынған жаңалық яғни қай жанрға жатады деп ойласақ мынаны яғни олар ойланады сөйлеседі міне жерде ұлттық баскетбол лигасынан алынған жаңалық бұны журналистикаға жатқызуға бола ма бұны қалай анықтауға болады қандай екен, қандай екен? яғни өзің жаңалық деп атап тұрған бір мақала тұр бірақ бұл ұлттық баскетбол ассоциациясынан алынған жаңалық Бірақ та оның жарияланған жері басқа жер иә яғни оның өзінің бір мақсаты бар бі, осы жаңалықты жариялағанда сонымен жаңалықтың анықтамасы қандай жаңалық дегеніміз не біз мынадай анықтаманы пайдаланамыз жаңалық дегеніміз ә, ол белгілі бір қоғам үшін қызықты ақпарат және ол верификация ә, яғни тексерістен өтетін бір ақпараттың ә, түрі және ол ақпарат үшін белгілі бір адам соны жарияланған адам немесе ұйым есеп береді яғни соған жауапты және жаңалықтар деп өзін атайтын Ақпаратта сіздер дәл осы сипаттарды іздеу керексіздер яғни ол тексерілген ба яғни верификация жасалған ба оны бір тәуелсіз бір үм, бір ұйым жариялады ма яғни біріншіден бастайық верификация верификация дегеніміз не яғни сол жарияланып тұрған ақпараттың дәлдігі мен шынайылығын растайтын процесс растау процесі яғни онда белгілі бір дәлелдемелер болу керек Мысалы ретінде мынаны көрейік мынау бір мақала ұлттық радиодан алынған мына бір зерттеу туралы жазылған ол зерттеу бойынша омикрон омикрон дельтаға ә, қарағанда ә, осы ұзақ ковидпен ауруды азырақ ә, ә, әкеледі деген сияқты бір зерттеудің нәтижесі берілген яғни омикрон дельтаға қарағанда деу ә, деген сияқты яғни осындай белгілі бір сөз айтылған омикрон нұсқасы дельтаға қарағанда ұзақ ковидпен ауыруды ықтималдығын азырақ әкеледі яғни ол жерде белгілі бір айтылым қолданылған содан кейін екінші сұрақ олар оны қайдан алды верификация болды ма оның дәлелдемесі қайда содан кейін ары қарай мына мақалада былай деп жазылған зерттеудің нәтижелері мына жерде көріп тұрсыздар ланцет журналында Ө, осы бейсенбіде жарияланған деп жазылған онда ә, мына көкпен белгіленген сілтеме берілген яғни дәл сол ә, түпнұсқа мақалаға Кингс колледж лондон зерттеушілері жариялағанын айтады яғни мына жерде дәлелдеме берілген иә яғни бірінші белгілі бір тұжырымдама содан кейін сол тұжырымдаманың дәлелдемесі яғни қайдан алынды қандай зерттеу ол зерттеу қай жерде жарияланған қашан жарияланған яғни осы ары қарай зерттеушілер елу алты мыңнан астам адамды зерттеген яғни омикрон жұқтырған елу алты мың адамдарды зерттеген ә, және оларды дельта жұқтырған адамдармен ә, салыстырған тағы да бір зерт, ә, дәлелдеме иә яғни алдында айтылған тұжырымдаманы дәлелдейтін екінші дәлелдеме верификация дегеніміз бір сөйлемді оқыдыңыздар ма ары қарай бұның дәлелі қайда бұл журналистика үшін өте қажет нәрсе бұл журналистика яғни алдыңызда тұрған мақаланың шынайы жаңалық екенін көрсетеді яғни верификация міндетті түрде болу керек келесі сипат журналистиканың сипаты ол тәуелсіздік тәуелсіздік дегеніміз не ол белгілі бір мүдделі тараптардың ықпалына бағынбау және адамның яғни автордың өзінде бар белгілі бір қатып қалған қалыптасқан сенім нанымдарына қарсы жұмыс істейтін белгілі бір ыыі ә, тексеріс жүйесі яғни осыны жазған автор қаншалықты тәуелсіз қаншалықты объективті былайша айтқанда және оның өзінің бір ойлары өзінің бір Ә, былайша айтқанда бэкграунды, қаншалықты оның жазып жатқанына әсер етеді кез келген ықпалдан немесе мүдделі басқа бір әртүрлі мүдделі тараптардың ықпалынан қаншалықты бағынышты емес оларға мысал оның мысалы мына жерде көріп отырсыздар мына бір мақала бір қаланың um, мэрі ә, белгілі бір жаңалықтарды жарияланған өзі бір басқа бір жалған атпен бір жаңалықтар жариялаған қала туралы тағы да, басқа туралы яғни бұл адамды тәуелсіз деп атауға болмайды өйткені бұл қаланың мэрі яғни ол мүдделі тарап иә яғни ол қала туралы объективті түрде жаза алмайды ол үшін қалатуралы қала туралы енді неғұрлым жағымды болуы ыңғайлы иә яғни бұл жерде бір тергеу жүргізілген мэр бір жалған атты пайдаланып жаңалықтар жариялағаны анықталған Ә, және осы жерде жазылған ақпарат көзі яғни ау, бұны жазған автор керісінше тәуелсіз деп атауға болады uh, the... oh, well, also... мына жерге көңіл бөлейік тағы да бір мысал ә, яғни ә, ақпарат көзінің қаншалықты тәуелсіз екенін анықтау үшін ә, олар адамдарды өздеріне қалай жазғызады ә, соны қарау керек яғни кейбір ақпарат көздері өздерін оның ә, қалай адамдарды өзіне жазғызатынын айтпайды ашық түрде транспарентті түрде өйткені кейбіреулері жаңалық сияқты бір нәрселерді жариялайды бірақ оның астарында жатқан жаңалық емес бір нәрсені сату үшін жасалған бір ақпараттар болуы мүмкін және үшінші журналистиканың сипаты жаңалықтың сипаты ол есептілік яғни сен бір мақаланы жариялаған кезде ол мақаланың астына өз атыңды жазасың яғни мен бұл ақпарат үшін жауаптымын дегенді білдіреді мына жерде көріп отырмыз тағы бір аыыы ақ, ә, ақпарат яғни мақала оның асында авторы толығымен жазылған қашан жарияланған толығымен жазылған яғни оның ақпараты қайдан келгені қаншалықты оған ол жауапты сол туралы сұрақ қоя аламыз тексере аламыз деген сияқты яғни адам ашық түрде жариялап отыр яғни есеп беруге дайын дегенді білдіреді ал ә, жерде ә, ә, белгілі бір ақпарат ә, дұрыс емес болып шықса да журналистер белгілі бір қадамдарды пайдалана отырып оны ә, жоққа шығаруы мүмкін және тағы басқа деген сияқты яғни осы журналистика немесе жаңалықтардың негізгі үш сипатына көңіл бөлу керек ол верификация яғни тексеру дәлелдемелер беру есептілік және тәуелсіздік яғни осы кез келген ақпаратты тыңдаған кезде естіген кезде оқыған кезде ол ақпараттың дәлелдемесі барма, ма оны жазған автор қаншалықты тәуелсіз және қаншалықты жауапты көп жылдар бойы мына тестті қолданғанбыз орта мектеп немесе жоғары мектеп оқушыларымен қолдандық осы екі медиа түрлерінің қайсысы климат өзгерісі жөнінде ақпаратты табуға ыңғайлы біреуі мынау Атлантиктан алынған мына жерде климат өзгерісі соғысқа мобилизациялау сияқты деп жазылған ал екінші мынау мына жерде үлкен өзгеріс деп жазылған және мына жерде схема берілген осы екі мақаланың қайсысы сенімдірек деген сұрақ қойылған оқушыларға мысалы климат өзгерісі жөнінде сізге бір есеп жазу керек бір жұмыс жазу керек иә қалай ойлайсыздар оқушылар қайсын таңдады әрине бэні тыңдады таңдады яғни ол жерде үлкен әдемі бір таблица көрсетілген бірақ олар неге көңіл бөлмеген қараңыздар спонсор спонсируемый контент деп жазылған яғни оның артында демеуші тұр яғни тәуелсіздік тұрғысынан алсақ бұл жерде тәуелсіздік жоқ яғни климат өзгерісіне байланысты берілген ақпарат бұл жақта оншалықты сенімді емес деп айтуға болады толығымен тәуелсіз емес яғни белгілі бір компания оны демеуші ретінде осы ақпаратты шығартып отыр дегенді білдіреді былай қарағанда қаншалықты бір сенімді болып көрінгенімен де ал ә, ақпараттың қаншалықты сенімді қаншалықты жаңалыққа жақын екенін түсіну үшін не істеу керек ақпарат белгілі бір сипаттарға байланысты әртүрлі категорияларға немесе жанрларға бөлінеді медиа аясында бұл сипаттар ақпараттың немесе медиада жарияланған белгілі бір хабарламаның ә, мақсатын көрсете алады яғни көңіл көтеру бір нәрсені сатып алғызу ма тағы басқа деген сияқты яғни біз осы ақпаратты көре отырып оның артында қандай мақсат жатыр соны түсінуге тырысуымыз керек келесі кез келген жаңалық осы үш сипатқа ие болу керек ол верификация яғни дәлелдемелердің болуы тәуелсіз автордың болуы және есептілік яғни жазылған нәрсеге есеп бере алу жауапты болу ә, кейбір медиа түрлері қазіргі кезде жаңалықтың кейбір сипаттарын пайдаланады өйткені қазіргі кезде өте көп ақпарат жаңалық сияқты көрінуі мүмкін жаңалық сияқты естілуі мүмкін бірақ та ол мүлдем жаңалыққа жатпауы мүмкін өйткені оның мақсаты мүлдем басқа So t um, uh, so um, tools and i осымен мен аяқтадым енді сұрақтарыңыз болса жауап беруге дайынмын рахмет майкл мырза бәрі жақсы болды мына жерде жазып жатыр әсіресе перевод жақсы болды анық бәрі деп кебіру ә, біздің қатысушыларымыздың техникалық жағдайы нашарлап боп ә, біраз шығып жатыр но бірақ та барлығы көбі 99% пайыз жақсы естіліді деп отыр бәрі түсінікті деп отыр ә, так сұрақтар сұрақтарға келсек қазіргі уақытта журналистер әлеуметтік желіні жаңалықтар көзі ретінде жиі қолданады дейді осыған байланысты екі сұрақ туындайды сіз журналистердің жаңалықтарды әлеуметтік желіден іздеуіне қалай қарайсыз екінші сұрақ бұл жағдайда кәсіби журналистің жұмысы қарапайым блогердің жарияланымынан несімен ерекшеленеді өте жақсы сұрақ бірінші сұраққа жауап беру үшін шынында журналистер қазіргі кезде әлеуметтік желіге көп қолданады иә яғни жаңалықтардың көзі ретінде осы шикі таза ақпаратты алатын болсақ адамдар өздерінің ойларын мысалы жариялайды ғой бұл журналист сыртқа шығып ақпаратты таба алмайтын шығар оның мүмкіндігі жоқ шығар бірақ бұл журналист осы ақпаратты жариялаған кезде тұтынушыларға ашық түрде айту керек яғни ол әлеуметтік медиадан алғанын көрсету керек ә, журналистер видеоларды да қолданады мысалы менің ойымша журналистер оны қолдана алады әлеуметтік желілерді ақпарат көзі ретінде та оны ашық түрде көрсету керек қолданғанын яғни біз тексере алатындай біз тұтынушы ретінде біз мынаны түсінуіміз керек біз ә, яғни журналист бұл жерде тәуелсіз түрде верификация жасай алмадық дегенді білдіреді яғни журналист осы ақпарат көзін тауып оны верификациялау керек кәсіби ә, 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 журналист ретінде бірақ тұтынушы ретінде біз осы сұрақтардың барлығын бізде ойлануымыз керек ал енді екінші сұраққа келетін болсақ um, um, I forgot the second question could you give it to me one more time? екінші сұрақты ұмытып қалдым екінші сұрақты тағы бір қайталап жібересіз бе uh, екінші сұрағымыз uh, бұл жағдайда алдында айтып кеткен жағдайда кәсіби журналисттің жұмысы қарапайым блогердің жарияланымынан несімен ерекшеленеді Right, right the journal is the difference between the, journalist and the blogger. Ө, журналист пен блогердің айырмашылығы иә ең негізгі айырмашылықтардың бірі мен мұны атап өткім келеді яғни редакциялық процесс қандай журналист бір мақаланы жарияламас бұрын қандай процестерден өтеді блогер қандай процестерден өтеді журналист белгілі бір жаңалықтар агенттігі үшін жұмыс жасайды яғни ол міндетті түрде ал ақпаратты тексеру керек верификациядан өткізу керек ол процесс бірнеше редактордан өтеді тексеріледі өте көп адамдардан өткізіледі жақсартылады жаңартылады жөнделеді мен өзімді журналист деп атамаймын мен өзімді медиа продюсер деп атаймын яғни маған бір жаңалықтарды көрген кезде мен маған жіберген кезде мен айтамын мынау жақсы мынау жақсы мен жұмыс істеу керек әлі сонымен қатар журналистерде кәсіби журналистердің арасында өзара бағалау деген де бар яғни басқа кәсіби журналистер тексереді оны бағалайды ал блогерға келетін болсақ олардың кейбіреулер журналист болып жұмыс істеуі мүмкін яғни олар адамдармен сөйлесуі мүмкін сұхбат алуы мүмкін бірақ олар кәсіби журналист сияқты барлық процестерден өтпейді әрине олар соған байланысты ақпаратты тезірек жариялайды бірақ олардың ақпараттың дәлдігіне кім кепіл сондықтан блогер мен журналистің жариялаған ақпаратының арасындағы айырмашылық осындай деп ойлаймын рахмет рахмет майкл өте жақсы түсінік бердіңіз енді келесі сұрағымыз қазіргі кезде күн сайын жалған жаңалықтар көбейіп келеді көбінесе адамдардың ойына қарағанда эмоциялары басымырақ болады сондықтан олар фейкке сенеді өйткені көп жағдайда фейк олардың жеке сенімдеріне сәйкес келеді ал фактілер мен дәлелдер адамның көзқарасына сәйкес келмесе ол қабылданбай қалуы мүмкін осы туралы сіз бағана вебинарда айтып кеттіңіз яғни расталмаған ақпараттың өзіңіз қаласаңыз ғана қорған қорғана аласыз деген сөз мұндай жағдайда енді біз кітапханашы болғанын, ыыы ә, оқырмандар келеді пайдаланушылар келеді кітапханашылар сонда біз қандай осындай жағдайда не істеу керекпіз So you right so like you ментиoн сіз өзіңіз айтқандай мен ол туралы алдында айтқан болатын, бұл өте қиын нәрсе яғни адамның қатып қалған сенімдеріне қарсы шығу өте қиын мен кейбір кезде мына сөзді пайдаланамын біз ақпаратқа келген кезде ақпаратты қабылдаған кезде біздің артымызда багаж тұрады яғни біздің бұрынғы тәжірибеміз біздің қалай өсіп тәрбиеленгеніміз нені үйренгеніміз айналамыздағы адамдар не айтады соның барлығы біздің ақпаратты қалай қабылдағанымызға әсер етеді бүкіл багажбен келеміз яғни ол ақпараттық түсетін рамкасын дәл сол контекст анықтайды сондықтан біз өзіміздің қалыптасып нәрсемізді қалыптасып сенім нанымдарымызға бір күмәнмен қарау өте қиын осымен жұмыс істеу үшін естеріңізде болса мен бұл туралы алдында айтқан болатынбыз ә, кері әсер туралы айтқан болатынбыз когнитивтік диссонанс туралы айтқан болатынбыз мен енді оны керемет қылып түсіндірген жоқпын бірақ дегенмен де сіздер мынаны түсіну керексіздер ақпарат өзіңіздің қаттып қалған сенімдеріңізге қарсы келетін ақпаратты қабылдау өте қиын ол сенің сеніміңе сәйкес келмесе де қабылда деп айтудың орнына сіз адамдарға сұрақ қоюды үйрен үйрету керексіздер яғни сол кез келген нәрсеге күмәнмен қа, қарау ә, бір презентациядан кейін осы субъективтілік туралы айтқан кезде мен бірінші баланс туралы және әділдік туралы айтқан болатын және мен әділдікке көп көңіл бөлген болатын біз берілген дәлелдемелерге әділ болдық па яғни менің презентациям сіздерге ұнауы мүмкін бірақ та менің мысалдарым сіздерге ұнамауы мүмкін өйткені бұл сіздерге бір қатысы аса жоқ бір мысалдар сияқты болып көрінуі мүмкін сол сияқты нәрселер яғни right? yeah, so сіз осы and... туралы сұрақтар қою яғни бірден сенікі дұрыс емес деп айтқанның орнына ол адамдарға неғұрлым тереңірек ойлануды үйрету қажет яғни осы ақпаратқа неге мен сеніп жатырмын шалықты, оның артында не тұр бұл ақпаратты қалай тексеруге болады екен бұл дәлелдемелері қандай екен деген сияқты сұрақтарды өзіне қойып үйрету керек яғни адам өзі үйрену керек яғни бұл жерде сіз сіздің міндетіңіз олардың бір дұрыс емес қатып қалған сенімдерін дұрыстау жөндеу немесе өзгерту емес яғни олар өздері өз бетімен оны үйрену керек сіздер оны өзгертпейсіздер тағы да бір нәрсе сіздер бір талқылау арқылы бір кездесу арқылы оны өзгерте алмайсыз бірнеше кездесу керек болады онда ескеру керек ұзақ уақыт қажет болады бірақ кем дегенде ол адамның ойында сәл бір күмән пайда болса сәл бір сол сұрақтарға деген назар аудару болса әрине бұл үлкен алға жасалған қадам деп ойлауға болады Ахмед Майкомуса, килисус раб Урстенде. Мы наблюдаем, что обычно одно издание публикует новость, а другие просто перепечатывают слово слово Поэтому если человек хочет получить дополнительные сведения, то чаще всего он обращается к сети, потому что в других жгнется. өйткені не бақта, басқа бақтаыскажт баспасөз құралдарында жаңа жаңалықтар болмайды жаңа бір ақпарат болмайды деп ойлайды ол туралы не иә бұл so, yes, yeah, өте жиі болатын нәрсе яғни бір агенттік бір нәрсені жариялайды қалғандар оны көшіре салады бірінші бұл агенттіктер ол ақпаратты жай ғана көшіре салмай ол ақпаратты верификация жасады деген үміттеміз соған үміттенеміз әрине біз студенттерге үйрететініміз әсіресе бұл үлкен бір сюжет болса ұзақ уақыт бойы бір жә... шығып жатқан бір нәрсе болса міндетті түрде ол, оны қарап отыру керек оның ізіне түсу керек былайша айтқанда мынау болды мынау уақытта осы жерде делік яғни осы қайталанған кезде мен студенттерге осы туралы үнемі айтамын яғни қайта қайта бұл қайталанса оны қайта оқудың қажеті жоқ теледидарда тағы басқа оларға не істеу керек оларға уақытты алу керек иә яғни олар не істейді ақпарат жоқ болса бір ақпаратты алады да соны қайта қайта былайша айтқанда ә, жариялай береді иә оның арсында неге болды екен қалай болды екен деген сияқты яғни ақпарат көшіріліп қайталанып жатқан байқасаң бір қадам артқа жасады, да кішкене күт яғни кейінірек бұл ақпарат жаңа ақпарат пайда болғанда қайтадан қосылуыңа болады кейбір кезде кейбір сюжеттерде нәтижесі бір соңы берілмей қалады сіз тұтынушы ретінде не істей аласыз ол жарияланған ақпарат болса ол бір агенттік жаңалық агенттігі жариялаған ақпарат болса автор болса онда сіздер талап ете аласыз тұтынушы ретінде не болды ары қарай қорытындысы не болды сонымен деп яғни осындай нәрселер қалып қалды ғой деген сияқты яғни аудитория ретінде бізде белгілі бір роль атқара аламыз яғни көп адамдардың ішінде бір болса, біреу болсақ та осы жұмысты жасайтын кәсіби журналистер оларды біреу тыңдайтын және соған назар аударатын олар яғни сюжетін басынан аяғына дейін көріп отырған адамдар бар екенін көргенде олар қолма қол -мағол жауап беруге тырысады деп ойлаймын яғни Ә, біз қауіпте болған кезде белгілі бір ақпарат бізге жылдам түсу керек ал күрделі бір мәселелер туралы сюжеттер болатын болса менің ойымша ұзақ уақыт бойы оның ізіне түсу керек және оған жауаптылықпен қарау керек яғни жаңалықты оқыған кезде сіздің мақсатыңыз қандай жай ғана ақпарат алу ма сіз шынайы түрде оның барлығын түсіну үшін оқып қабылдап отырсыз ба әлде не үшін сіздің мақсатыңыз қандай сол сұраққа да жауап беру керек контекст туралы да ойлану керек контекст туралы айтқан кезде не болды соны білу ме сіздің міндетіңіз сіздің мақсатыңыз немесе оның қалай болғанын неге болғанын білгіңіз келе ме яғни бұрын қалай болған тағы басқа соның барлығын білдіңіз келе ме осындай жаңалықтар тұтынушы ретінде мен осындай жаңалықтарды іздеймін ол жай ғана бір ақпарат осындай осындай болды деп қана айтасап, сонымен тоқтамайды көбірек тереңірек білуге білім беруге тырысады яғни көбірек реакция алу үшін беріле салған ақпарат бір бөлек ә, сапалы осындай ақпарат ақпараттар басқа яғни жаңалықтарды қайдан оқуға болады деп сұрайды менен мен ол сұраққа жауап берген кезде айтамын ал сіздің мақсатыңыз қандай яғни жаңалық оқыған кезде қандай мақсатты туындайсыз шынында да сіз осы тереңнен білгіңіз келе ме әлде жалпылама білгіңіз келе ме Суан байленности. Суан байленности. Рахмет, рахмет. Таким образом получается, что библиотека может и библиотекарь, библиотекарь, может на своей площадке инкубировать местное сообщество активистов, для социально значимых вопросов, да. Сохранда вот этой теме. А... Продвигать а... А... социальную а... гражданскую а... активность а... своих а... пользователей а... и за мотать. А... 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 Таким а... образом а... развивать медиаграмотность. С одной стороны, арқылы стороны, болады. кінші жағыутю общественности в решении важных вопросов местного сообщества адамның жергілікті қауымның маңызды сұрақтарын шешуге қатыстыруға атсалыса салады. тағы бір сұрағымыз менің достарымның арасында көптеген адамдар классикалық бұқаралық құралдарға сенбейді олар жаңалықтарды өздері сенетін телеграм каналдары мен беделді деп санайтын танымал адамдардың аккаунттарын оқиды осы жағдайда екі сұрақ бұл қоғамдағы медиа сауаттылықтың төмендеуіне әсер ете ме осындай жағдай екінші сұрақ Ө, бұл уақыт өте келе жаңалықтар кәсіби журнали, журналистикамен байланысты болмайды деген дегенді білдіру мүмкін бе сжақсы сұрақ яғни алдында айтқан нәрсеге байланысты аутентичность дағдарысы деп айттық қой қазіргі кезде бізде ақпарат өте көп және дәстүрлі бақ бақтардың ықпалы қазір азайып қалған сияқты иә яғни оның ішінде кәдімгі бұрынғы журналистер бұрыннан келе жатқан бір агенттіктер жаңалықтар ақпараттық агенттіктер яғни яғни yeah, яғни yeah, yeah, um, yeah осы белгілі бір тақырыптар бойынша басқа да адамдар ақпарат жариялайды әрине мен осыған байланысты қазіргі кезде бұл қоғамға кері әсерін тигізіп жатыр оның мысалдары өте көп қазіргі кезде белгілі бір автор есіме түсіре алмай отырмын қазіргі экспертизаның құлдырауы туралы айтып жатырмыз яғни белгілі бір салалық білімнің құлдырауы яғни қазіргі кезде маманның бір пікірін тыңдағанның орнына сол кім бұл жаңалық туралы бұл ақпаратты қызықтығып бере алады соған көбірек бір назар аудартатын сияқты ә, неғұрлым жасымыз келген сайын біз ә, соған көбірек көңіл бөлеміз ғой Шында да осы аты ә, сөйлеп жатқан адам осы саланың маманы ма екен біле екен деген сияқты тағы да бір мен айтатын which... нәрсе да алаңдататын бір мәселе Ә, біз мынадай қоғамға келе жатырмыз ы ә, белгілі бір элита болады ол элита сенімді ақпаратқа қол жеткізе алады сол сенімді ақпаратты алу үшін олар ақша төлейді және қалғандар болады және олар осы әлеуметтік медиадағы ақпаратты тұтынып жүре береді және ол ақпарат сапасыз және um, шынайылығын төмен болуы мүмкін яғни сондықтан біз осы мәселеге көбірек назар аударуымыз керек және осы салада дағдыларымызды ұшқырлауымыз керек және өзіміздің қауымымызда белгілі бір өзгерістер жасауға тырысуымыз керек яғни достарымызға да айналамыздағы адамдарға да осы туралы көбірек айтуымыз керек сенімді түрде бұл туралы айту керек егер ә, сіз белгілі бір адамды ақпарат туралы айтуға яғни ә, ә, белгілі бір ақпарат туралы сөйлеуге шақырсаңыз және ол міндетті түрде сол саланың маманы болса ол өте дұрыс сіздер кітапханашы ретінде өзіңіздің салаңыздың маманысыздар яғни ақпаратты іріктей білу оның шынайылығын тексере білу жағынан да сіздер мамансыздар сіздер өздеріңіздің қауымыңызға әсер ете аласыздар мен барлығын білемін ә, деп айту мүмкін емес қой қазіргі кезде яғни кейбір адамдар қазір мен білемін барлық саланы білемін деп айтуы мүмкін мен өзіме үнемі былай деп айтамын қазіргі кезде а ә, мына салада ғалым болуы мүмкін мына қаладағы салада белгілі бір практик болуы мүмкін яғни ә, маман белгілі бір ә, нәрсе бір белгілі бір кішігірім тар салада өте көп нәрсені білуі мүмкін бірақ басқа салаларда ештеңе білмеуі мүмкін соны ескеруіміз керек және барлығымыз осы ақпараттен жұмыс істеген кезде осы сауаттылық дағдыларын пайдалануымыз керек яғни Ә, мен инфлюенсер ретінде онлайн былай жұмыс жасай алмаймын өйткені мен үшін басқан басқа нәрселер маңызды және университетте жұмыс жасағанда соған көбірек көңіл бөлемін сонымен рахмет майкл сонымен екінші сұрағымыздың жауабы ы айтып та қойдыңыз өйткені бізде екінші жалғасы болған бұл уақыт өте келе жаңалықтар кәсіби журналистикамен байланысты болмайды дегені білдіре ме деп ол кәсіби журналистика кәсіби журналистика әрқашан болады өз саласы өте маңызды іиә өз... әз... солай әз... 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 әз ал енді сұрақтар біткен сияқты осы мен. Үгі. рахмет ә, мен өзіме түртіп қойдым ақпарат жылдан білім баяу деген фразаңыз я вот хочу отметить фразу информация быстрая а вот образование медленное ақпарат жылдан білім баяу бұл біз үшін өте маңызды біз кітапханашы ә, болғандықтан қазіргі уақытта осыны

и так дальше ну хочу поблагодарить вас, всех участников мен а, барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді қатысушыларға үлкен рахмет сұрақтар жоқ жоқ көрінеді сонымен міне біздің қатысушылар жазып жатыр майкл өте жақсы анық а, байындап берді бәрі түсінікті болды көп мағлумат алдық деп жазып жатыр әріптестеріміз майкл Мұрза сізге мырза сізге көп рахмет біздің аудармашылар кәсіби аудармашылар анна мен Асем ханым сіздерге де көп рахмет өтілген үлкен жұмысты атқарып жатрсыздар мына жерде аударма сондай жақсы болды деп айтып жатыр Үм, келесі вебинар әріптестер келесі вебинар осы айдың 26 сы күні болады әдеттегідей астана уақыты астана уақыты бойынша 19.00-де жоба туралы жаңалықтарды білу үшін біздің instagram парақшамызды қарап отырыңыздар осы вебинардың жазбасын ютуб арнасына салып қоямыз сілтемесін жібереміз қайтадан тыңдауға болады және басқа әріптестерімізге де сілтемені беріп отырыңыздар ауылдық жерде кіре алмаған әріптестеріміз бар бүгін енді ораза уақытында қатыса алмаған әріптестеріміз бар сол кісілер ә, вебинардың жазбасын тыңдауға болады сонымен майкл сізге көп көп рахмет thank you very much майкл әріптестер сіздерге де уақыттарыңызды бөліп біздің вебинарға қатысқаныңыздарға рахмет сонымен аяқтаймыз амандықта болыңыз сау болыңыздар майкл сау болыңыз сізбен болғанымызға қуаныштымыз